Сәлем, мен сізге бүгін кез келген тортты басып озатын керемет рулеттің жасалу жолын көрсететін боламын. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқаларды жарып аламыз. Ыдыс міндетті түрде құрғақ болу керек. 4 жұмыртқа қажет болады және осыны жақсылап миксерлейміз. Кішкене көпіршіп бастаған кезде шекерімізді аз-аздан сала отырып көпіршітіп аппақ пенка етіп жасаймыз. Барлығын бірден салып жүруге болмайды, шекер араласпай қалады. Осылай аппақ пена болғаннан кейін үстіне ванильный сахар қосамыз. Оны қоспауға да болады. Бұл тек әдемі иіс беру үшін. Осы ванильный сахарды қосып, ал разрыхлительді ұнға қосамыз да, осының барлығын араластырып бір келкі масса етеміз. Ал барлық заттың мөлшерін мен міндетті түрде описанияға қалдыратын боламын, сондықтан описаниядан қарап алсаңыз болады. Барлығын миксерлейміз. Ұнды салғаннан кейін көп миксерлеудің қажеті жоқ, тек қана араласса болды. Міне осындай әдемі пышный масса дайын болды бізде. Осы массамыздан 2 немесе 3 ас қасық аласыздар да какао қосып араластырамыз. Оның не екенін қазір көретін боласыздар. Не бөлек ыдысқа салып, осыған какао қосып, жақсылап араластырдым қыздар. Какао қосылған массамыз дайын. Осыны енді кондитерский мешокқа салып аламыз. Оның не екенін қазір көрсететін боламын. Және де осы 4 бұрышты табаны алып массамызды құятын боламыз. Міндетті түрде пергамент қағазын төсеңіздер, асты жабысып қалмасын. Пергамент қағазын качествосына сенбесеңіздер, кішкене пергаменттің өзін майлап жіберсеңіздер болады. Және де осылай дөңгелектер жасап алып, дәл осы видеода көрсетілгендей етіп, зубочисткамен узорлар салып шығамыз да, дайын болған тестаны 180 градуста 10 минут немесе 15 минут пісіріп аламыз. Дайын болғаннан кейін, піскеннен кейін сразу алып, осылай құрғақ сүлгіге орайсыздар қыздар. Көбінесе рулетті жасаған кезде көріп жатам, сулы сүлгіге орайсыздар дейді. Негізі ол дұрыс емес қыздар. Құрғақ сүлгіге ораңыздар. Кейін суытамыз. Суығаннан кейін сразу ашып, ортасына начинка жағамыз. Начинка сіздерде әртүрлі болуы мүмкін. Кез келген варенье немесе әртүрлі крем жасасаңыздар болады. Мен вареный сгущенканы полный жағып шығып, үстіне аз ғана осындай жаңғақ септім қыздар. Жаңағы оралған жерінен әдемілеп орай бересіздер. Болды, рулетіміз дайын. Өте дәмді болады, жоп-жұмсақ болады қыздар. Қыздар, менің арнамда бұдан да бөлек басқа рулеттердің, басқа дәмділердің рецепті бар, сондықтан арнама жазылыңыздар.